Assalamu alaikum, Karashanak telearnasının körermendere, Şart Saat bağdarlamasının tağı bir şağırlımın özlerinizin nazarlarınızga sunğumuz geledi. Bağdarlamanın bugünkü konağı Amanat Şarva Kojalığının başısı Bakıt Dalabayev. Bakıt ağa, özünüzdü körgenimizge kuanıştımız. Bugünkü adette bizim bağdarlamamız ğimarattın içinde bolatın edi. Bugün özünüz şarva iyisi bolğandan keyin dalağa kelip erkin suhbat kuruu üçin sönüp jatırmız. Endi bağdarlamamızın basını osı bir suraktan bastayın. Amanat Şarva Kojalığı Kaşan jumusun bastadı, kalay kuruldu, osu turasından bastasak. Aleyküm assalam. Bul Amanat Şarva Kojalığı 2018 yılın Akpan ayında açıldı. Osa Bürlü Odanın әкімшілігінен жер беріліп 2018 Akpan'da açıldı. 2018 yılın Akpan'da alıp сәуірінде құрылыс жұмыстарын бастадық. Құрылыс жұмысын қатар осы егістік жұмыстарды бірге бастадық. Содан бері құрылысымыз бітті. Құрылыс жұмысы қазір сол бүгінгі күнде мал азығын дайындау, яғни егістік жұмыстар және мал басын көбейту, соғу жұмыстары жүріп жатыр. Енді дәл қазіргі сәтте қожалығыңызда қанша ірі қара мал бар? Және осы толық жұмыс біткеннен кейін, енді сіз неге сүтті бағытта ұстап отырсыз ол малды? Өнімдерді қайда тапсыруда жоспарлап отырсыз? Бүгінгі күнде қожалығымызда 150 бас мал бар. Соның ішінде 110 аналық бас, яғни сауын сиырлар. Қалғандары бұғасы, жас қашарлар. Жалпы жобаның күштілігі 600 басқа деп жоспарладық. Бүгінгі күнде 460 басқа қора салынып тұр. Сүт өзінің күштілігіне жеткеннен кейін, яғни 250-300 бас болған кезде терең сүт өндіру цехын ашқымыз келеді. Орысша айтқанда глубокий переработка. Ашсақ, осы өзіміздің бөрлі ауданын қамтып, сосын өзіміздің облысқа, өзіміздің осы көрші аудандарға таза табиғи өніммен қамтамасыз еткіміз келеді. Солай жоспарлап отырсыз? Солай жоспарлап отырмыз, иә. Енді сіздің жаңа қожалығыңыз айтып өткендей, мал шаруашылығымен қатар егін шаруашылығымен айналысып жатырсыздар. Қазіргі таңда жерге қанша гектарға өнім ектіңіздер? Осы турасын тоқтап өтсек. Бүгінгі күні биылғы осы көктемгі жұмысты санағанда 3000 гектарды егістік алқапқа егілді. Оның ішінде арпа, бидай, көп жылдық шөптер және бір жылдық екі шөптер бәрі. Айта кетсек, жоңышқа көп жылдық эспарцет, житняк деген шөптер бір жылдықтар. Суданка және сорға, жүгері, кукуруз, сондай шөптер. Сосын құрама азық амикорм, оған жаңа арпа, бидай, сондай жемнің түрлеріне келеміз. Өзіңіз жақсы білесіз, биылғы жылы Қызылорда өңірі, Маңғыстау өңірінде қуаңшылық кезең алып, ірі қараға өте бір қиын жағдай болып жатыр. Біздің ауданымызда жалпы, сіздің қожалығыңызда мал азығын дайындау қалай болып жатыр? Соған тоқталсаңыз. Мал азығын дайындау енді биылғы орожай. Былтырға қарағанда шүкір. Қазіргі уақытта біздер 85-90% уже дайындап қойдық мал азығының. Жыл жарымға жетерліктей қылып дайындап қойдық. Енді жаңағы сіздер мал азығын шөпті мысалы тек өздеріңізге шабастыра ма, әлде мысалы көрші ауылдарға болмаса іргелесімен өзіңіздің площадьқа, тұрғындарға да сатасыздар ма? Қазіргі таңда мына житняк деген шөп, яғни көп жылдық шөп, ол енді
2 жыл 3 жыл уақыт алатын шөп өсіп кетуі үшін 2 жыл жақсы толық өнім алу үшін 2 жыл 3 жыл уақыт алады. Сол шөптеріміз өсіп шыққаннан кейін қазір әлі тап олардың өнімін жинап отырған жоқпыз. Бірақ ол шөптеріміз шығып кетсе осы өзіміздің осы ауылға қол жетімді бағаға ауыл халқына сатамыз ба деп жоспарлап отырмыз. Субсидия жайлы айтып кетсеңіз, өзіңіз субсидия алдыңыз ба? Жалпы мына үкіметтен жеңілдетілген несие алу шаруаларға қаншалықты қол жетімді? Субсидия мәселесі алып келген техникаларға субсидиясын алдым. Жалпы мына құрылыс сол субсидияның бағдарламасына келіп, соған келтіріп, сонда келісіммен салынған ғимарат еді. Соған сол ғимаратқа субсидияны алған жоқпын. Себеп субсидияның ережесін өзгеріп кетуіне қарай. Мен бастағанда бір ереже болды. Мен бітіргенде ереже өзгеріп басқа ереже келді. Сол себепті мен құрылысқа кеткен ақшама субсидия ала алмай қалдым. Жалпы жеңілдетілген несиелер алу қол жетімді ме? Жеңілдетілген несие алу енді қазіргі таңда несие мүлдем беріліп отырған жоқ. Яғни жаңа несие беру организациясының бірігуіне байланысты. Иә. Ол тамыз қыркүйек айында беріледі дейді. Жалпы енді субсидия алу, несие алу несі ережесі өте біріншіден жаңағы процентный ставкасы өте жоғары. Жоғары. Яғни ол нені білдіреді? Ол қарапайым осындай қожалық иелеріне тиімсіз оны алу. Өйткені процентный ставкасы өте жоғары. Екіншіден қарайған құжат жинау керек. Оның өзі едәуір уақыт алады. Оның бәрін жинап болғанша сосын жаңағы қарастырылатын уақытта ұзақ 2 айда қарастырылады несие алу үшін. Фермерлерге бәрі уақытында жасалған дұрыс. Ақшаның күзде ме күзде алу керек, көктемде ме көктемде алған дұрыс. Сол себептен несие алу бағдарламасы кішкене тиімсіздеу деп есептеймін өз басым. Және беріп отырған мына процентный ставкасы өте жоғары. Әсіресе құжаттар жинаудың кішкене әсіресе құжаттар жинау жағы да кішкене қиындау. Әсіресе мына қазіргі кезде мына пандемия кезінде былай жүгіріп мекемелерден жаңа жинайтын құжаттар өте көп. Олармен жинау уақыт алады, едәуір уақыт алады. Енді Бақыт аға, мына ауданымызға жұмыс сапарымен өңір басшысы келсе де парламент мәжілісінің сенатының депутаттары келсе де осы бірінші шаруаларды қожалықтарды аралағанда аманат шаруа қожалығына барады. Жақында ғана парламент сенатының қос бірдей депутаты келіп кетті. Жалпы осы өңір басшысы келгенде, депутаттар келгенде қандай ойын бөліседі және сіз қандай ол кісілерге ұсынысын білдіресіз, өзіңіздің ойыңызды білдіресіз? Жалпы солардың келгеніне қаншалық нәтиже бар? Былтырда парламент сенатынан келіп кетті депутаттар, оны өздеріңіз де білесіз. Сол кезде де осы менде болып отырған проблема енді осы субсидия мәселесі, өйткені өте қомақты қаражат. Сол мәселені көтеріп едім. Сол мәселе солай қалып қойды. Өйткені неге қалып қойды деп айтамын, мен жаңа Снежан Имашева дейтін депутатқа осы мәселені жазғанда, былтыр мен проблем не болып жатыр, қандай стадия дегенде, ол кісі есінде жоқ екен, ұмытып кеткен. Қандай проблема еді деп жаңа сұрап жатыр. Сосын жаңа мен проблеманың бәрін жазғаннан кейін жауап сұрап қойды. Ол нені білдіреді? Ол келді, әңгімені сол жерде айтты, сол жерде қалдыр екен. Келген іссапардан нәтижесіз деп айтамын, нәтижесіз деп ойлаймын ол. Бұндай мысалы үкімет тарапынан бөлініп Нұрсұлтаннан келіп жүргесін, сол халықтың осындай
жалпы фермер эмес, жалпы халыктын жанайкайын эстеп, проблемасын чечүүгө чыккан иш бар деп эсептеп эдим мен. Бәрде солай эсептейт. Бирок дей турган мен жаңы келгенде келген жаңы мен айтылган сұрақтарым, проблемаларым сол бәрі нәтижесі алып қойды. Бұл жерде айтылды, бұл жерде қалды. Бұл да келгенде осы күні кеше келіп кетті. Сол кезде де осы проблеманы айттым. Иә. Қолдан келгенше көмектесіп көреміз дегендей қылып айтты. Енді уақыт көрсет бәрін қалай болып шешілетін. Жалпы енді фермерлердің бәрінде проблема бір, ол жаңа кадр мәселесі. Кадр мәселесі туралы айттық, жаңа несие туралы айттық, субсидия туралы айттық, солардың бәрін айтты енді. Естіп кетті проблемамызды. Бір жылдары мына шаруаларды, ауыл тұрғындарын, мал ұстап жүрген жандарды кооперативке біріктіру деген шықты, иә? Бірақ өкінішке орай сол жұмыс тоқтап қалған сияқты. Жалпы кооперативке өзіңіздің көзқарасыңыз қалай? Кооператив мен ойлаймын, ол жақсы деп негізі жалпы. Ол бірігіп жұмыс жасауға шақырады. Мысалы, кооператив құратын болсақ, жаңағы кооперативтің құрамына кіретін адамдар жаңағы біреуі техникасымен кіреді, біреуі малымен кіреді. Жаңа мысалы, мына жерде жалғыз менің басыма түсіп отырған проблема болса, қожалық басында ол сол құрамында қанша адам бар, солар бүткіл проблема бәрін олар өздері өзара бөлісіп жасайды. Жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді ғой. Кооператив жалпы пайдасы бар еді. Егер ашылса, пайдасы бар еді. Кооперативпен жасаған жұмыс жеңіл және пайдасы бар. Мен өз көзқарасыммен мен солай есептеймін. Мен де айттым, шақырдым жігіттерді, кеңесін бердім, қалай ары қарай дұрыс алып кетуге болады. Мен бергенім жаңағы нақты осы сүтті бағыттағы ашам деген жігіттерге, осы ауданымыздың азаматтарына кеңесімді бердім. Кеңесімді беріп айттым. Білмеймін, енді ол кісілер қазір жалпы процесте тоқтап қалды. Мен нақты сол адамдарды айтатын болсам, сол сүтті бағыттағы әкімге кеңес бердім, ол кісілер жаңағы әлі процесте тоқтап қалған жоқ, жұмыстар жайлап жүріп жатыр. Жалпы енді иә, кооператив ашып бірігіп жасаған ол шаруалар үшін тиімді. Шаруалар үшін тиімді иә. Субсидия мәселесі, мысалы субсидия алуға, жер алуға деген сияқты. Оның да мысалы бір тиімсіз жерлері бар, ол налог. Кооперативтен налог 20%. Иә. Сол жағы тиімсіздеу. Басқалардың бәрі жақсы қарастырылған. Енді мысалы ауданымызда да шаруалар өте көп. Жалпы аудандағы шаруалармен, облыстағы шаруалармен өздеріңіз топ құрып, ақылдасып, бір мәселелерді шешуде өздеріңізбен бір ұйымдасып келісіп тұрасыз ба? Кездесу ұйымдастырып деген сияқты. Иә, жиі емес, бірақ ондай кездесулер болады, өтеді. Сосын қазір бәрі WhatsApp-пен группа, жаңа облыстық группалар бар фермерлердің. Қазақстан жаңа фермерлер одағының группасы бар. Бөрлі ауданымыздың өзіміздің фермерлердің группасы бар. Сөйлесіп, кездесіп, сол шешілетін сұрақты сол WhatsApp-пен шешілмесе жаңағыдай көзбе көз кездесіп, сөйлесіп, қолдан келгенше сіз біз болып шешеміз. Ақылдасып. Енді аға, осы ауданымыздың шаруаларымен кездесе алсаңыз, сөйлесе алсаңыз, үлкен бір мәселені айтады, ол кадр тапшылығы. Бақташылар жетіспейді, жұмысшылар жетіспейді, тракторист, механизаторлар жетіспейді. Бұл мәселе сізде қалай? Бұл мәселе бізде де айналып кетіп отырған жоқ. Бәрімізде осы номер один проблема кадр тапшылығы. Яғни механизаторлар, малшылар, сауыншылар, қарапайым жұмысшылар. Ол өткен жаңағы бұрын совет үкіметінен кетірген механизаторлардың жартысы дүниеден өтсе, жартысы пенсияға шықты. Сол кісілер жұмыс жасайды. Қазір жастар мүлдем жұмыс жасағысы келмейді. Ол себеп неде? Өйткені бұл мектеп, егер бұл
тақырыптың бәрі мектеп бағдарламасынан салынса, бұндай кадр мәселесімен тапшылық болмас еді. Мектеп бағдарламасынан салынып, үкіметтен осы жаңағы мысалы училищенің механизаторларға, технологтарға, мал дәрігеріне, агрономға грант бөлініп оқытса ауылдан каждый, әр ауылдан жаңағы, әрине жаңағы мектеп директорының солардың рекомендациясымен оқытса, ауылдан жақсы-жақсы мамандар шығарады деп ойлаймын. Барады, оқиды, жаңағы түсіндіру жұмыстарын жүргізсе, мектеп кезіндегі балалар олар перспективі не деген білмейді. Мысалы, бәрі ойлайды, о, мұнай деп, мұнай оқысы келеді, бірақ әр нәрсенің өзінің перспективасы бар. Бүгінгі таңда осы ауыл шаруашылығында перспектива көріп тұрмын мен. Сол себептен, мысалы, мектеп бағдарламасына кіргізіп, түсіндіру жұмыстарын жүргізсе, егер бастаса сол жұмысты тез арада, бізде 5-6 жылдықта бұл проблема 80-90% жойылады деп ойлаймын, 80-90%. Мындай мамандармен тапшылық болмас еді деп есептеймін. Колледждер бар, ауыл шаруашылық колледждері бар, училищелер бар. Бірақ неге екенін білмейміз, жастар мамандық алып шыққанымен қожалықтарға, осы салаларға бармайды. Әлде практиканың аздығы ма, әлде қызығушылық жоқ па, әлде оларға шын мәнісінде қолдау жоқ па? Иә, бұның бәрі де себеп. Бір жерде мысалы қолдау жоқ, бір жерде негізі бәрі түсіндіру жұмысынан басталады. Егер түсіндіру жұмысы қызықтырса, жас кезінен, мектеп кезінен баланы, олар өскенде соған ұмтылар еді. Өйткені қазіргі техникалардың бәрі де шетелдік техника, өте жаңа комфортпен, ішінде кондиционері бар, жүруге де ыңғайлы, және ауылдан үйден кіріп шығып алатын жалақысы да жақсы. Басқа мысалы басқа жақтарға барып уақыты жағымен жұмыс жасағаннан гөрі үйден кіріп шығып ауылда таза ауамен орташа жақсы жалақы деп есептеймін өзім. Сол механизаторларға да, қай жұмысшыларға да солай жасаған тиімді еді олар үшін, біз үшін де, олар үшін де. Енді бақыт аға, алдағы жұмыс жоспарларыңыз қандай, қай бағытта жұмыс жасайсыз, соған қысқаша тоқталып кетсеңіз. Алдағы жұмыс жоспарларымыз осы жобаның толық орысша айтқанда полный мощностьына шейін жеткізу, яғни 600 басқа, 600-800 басқа. Бүгінгі күнде строительный материалдардың бәріне келіп қойдық. Сосын осы егістік жұмыстарын жүргізіп, жаңағы осы берілген егіс алқаптарын бәрін толық емдену, яғни мал азығын дайындап, ары қарай жаңағы жұмысшымыз жасап, сосын жаңағы сүт өндіру цехын салу, сол алдағы жоспарымыз. Енді сізге мына жаңағыдай шаруадан бөлек, шаруашылықтан бөлек сұрақ қояйын. Азамат ретінде, адам ретінде өмірде жалпы бақыт деген, байлық деген ұғым бар. Біреу жұмысының алға басқанын жақсы көреді, біреу отбасының аман болғанын жақсы көреді, елдің тыныш болғанын жақсы көреді. Сіздің ұғымыңызда бақыт деген, байлық деген не? Енді менің ұғымымда бақыт деген, байлық деген ол енді денсаулық, адамның денсаулығы. Бауыр бүтін адам жоқ дей тұрғанмен енді жақын адамдарының бәрінің аман болуы, осы еліміздің тыныш болуы ең басты мәселе. Еліміздің тыныш болуы, еліміз тыныш болып аянбай еңбек етсек, содан артық адам басына ештеңе керек емес деп өз басым есептеймін. Енді соңғы сұрағым, бақыт Талабаевтың өмірлік ұстанымы. Өмірлік ұстаным, енді бала кезінен өзім атамның тәрбиесін алған адам, ауылды өстім, ауылды өскен адамын, ауылдың жігітіміз бәрімізде. Осы елімізге еңбек етіп, артта келе жатқан жас ұрпаққа үлгілі ел ағасы болу деп есептеймін. Жастарға үлгі көрсетіп, отанды сүю, елге еңбек ету, сондай
Kazak'tın jigitlerin bärin bir-birine ağız birşilikke çakırıp, bir jağadan bir bas, bir jeğinden bir kol çağırıp, solay ömür sürüwge çakırıp, sol endi meniñ negizgi ustanım. Sosın, endi er adam bolğasın, bärimiz endi. Jaqsı, ürgülü, otağası bolu, qasımızdağı boğurlarımızğa, artta kele jatqan inelerimizge ülgü körsetu, yani kazaki özümüzün bunun osı kazakın salt dösterini saktap son men endi sonday tüsünümmen sonday olmen ömür sürü osı men onday alıp bara jatkan katı ustanımı osı bizden ustanım ol endi her kazak jigitin arman deyip oylaymen armanı oyu dep be Bakta köp köp rahmet жұмыстарыңыз алға бассын. Адамның ең байлы отбасы дейді, отбасыңызды береке бірлік бола берсін. Амин. Қымбат көрермендер, осымен бағдарламамыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Әр әулетте лайым бақ, дәулет болсын.